назарларыңызда информ бюро. Алматыдағы Рахат базарының бір топ саудагері қала әкімдігімен жер қатынастар басқармасына наразылықтарын білдіріп бас көтерді. Айтуларынша, 20 жылдан бері нандарын тауып отырған базар жері кенеттен жер комиссиясының шешімімен қызыл сызыққа өтті деп танылып, оның жалға беру уақытын созудан әкімдік бас тартқан. Алайда әкімдік қызыл сызықта деп есептелінетін жерді жиһаз өндіретін кәсіпорынға 5 жылға жалға беріп жіберіпті. Рахат базары жабылады дегенде естіген саудагерлер енді қайда барып нәпақамыз табамыз деп бас көтерді. Неміз бар, требованиямыз бар. Бізге осы жерді арендамызды созып беріп, біз осы жерде сол бұрынғыдай налогымызды төлеп, арендамызды төлеп жұмыс істегіміз келеді. Біздің семьямызды кім асырайды? 2018 жылы Алматының жер комиссиясы ТКМ жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарайтын Рахат базарының орналасқан жері зираттың санитарлық қорғау аймағында тұр деп қызыл сызыққа енгізіп, жалға беру мерзімін ұзартудан бас тартқан. Алайда 2019 жылдың 30 мамырында дәл осы 1 гектар жерге жиһаз фабрикасын салуды көздеген Алматы СПС компаниясына оны еш қарсылықсыз бірден 5 жылға жалға бере салыпты. Соңғы болған жалғалу шартын иесі жаңа жалғалу шартын бекітуге басын құқығына ие. Бірақ өкінішке орай бұл жер кодексінің 37-38 баптары ескерілген жоқ. Екі ортада жер кодексінің 43-37 баптарын қатаң түрде бұзылып отыр. Екі ортада 240-қа жуық семья далада қалайын деп отыр. Осы мәселенің анық-қанығын білу үшін тілшілер тобы қалалық жер қатынастар басқармасына барды. Алайда карантинді сылтауратқан жауапты мамандар сұхбат беруден бас тартып, тек жазбаша мәлімет жіберген еді. Айтуларынша олар сот шешіміне сәйкес жұмыс атқарған. Алматы қаласы әкімдігі ТКМ компаниясына ұзақ мерзімді жоспарлау сәйкес келмегендіктен және базар орналасқан жер қызыл сызықта болғандықтан жалға беру уақытын ұзартудан бас тартты. Көрсетілген жер учаскесін Алматы CPS компаниясына беру мәселесіне келсек, Еңбек кодексіне сәйкес және 6 маусым 2019 жылғы Алматы қаласы әкімдігінің инвестициялық жобаны іске асыруға байланысты жиһаз фабрикасын салу үшін Алматы CPS-ке жер учаскесін 4 жыл 11 ай мерзімге беру туралы қаулы қабылданды. Бірақ Рахат базарының әкімшілігі бұндай шешіммен келіспей, әлі де соттасып келе жатыр. Біздер жеке шағымды Алматы қалалық сотының апелляциялық коллегиясына тапсырып отырмыз. Осы даудың келесі шешімін Алматы қалалық сотынан күтеміз. Базар орналасқан жер санитарлық қорғау аймағы болса, неліктен өзге кәсіпорынға жалға беріледі деген басты сұраққа жауап таппаған Рахат базар басшылығы аудан аралық соттан кейін енді қалалық сотқа шағым түсіріп отыр. Бұл жолы да соттың шешімі еш өзгеріссіз қалса, жоғары сотқа дейін бармақ. Әлібек Шынтемір, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.